Барлықтарыңа сәлем, достар! Сендермен бірге мен, Френзи. Достар, бүгін видеода біз көк түспен топ бір алу мүмкін бе деген видео түсіретін боламыз. Сіздерден тек поддержка. Ал біз инвентарь жағына кеттік. Ал склад бөлімінен біз де тезірек склад бөлімін, короче, заттарымызды дайындап алайық, потом тез тез каткаға көшетін боламыз. Ал біз накепка или накепка, короче, жақсырақ. Асты қайда еді? А, міне, осыны киіп алайық, короче, осыны и потом мынаны. И денеге макияжға тиіспей ақ қояйық. Так, денеге біз астыға түсеміз. А, міне, мына инкубатордың, короче, денесін киіп аламыз. Штаны жағынан ауыстырамыз қазір мынаны, либо пуховый. Пуховый жақсырақ тұрады негізі, пуховый кие салайық. Аяқ тұра берсін, көкпеңбек. Так, осылай әдемі. Так, коллекция бөлімінде бізде рюкзактан, так, не тақсам болады? Так, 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 так. А, бізде мынау бар екен ғой, айтпақшы, ана тұрған ашық емес. Так, осы жақсырақ негізі, осыны тағысақ, ашпай ақ қояйық. Так, лутбокста рандом таңдай салайын енді, рандом. Так, парашюттан енді қандайлар бар еді? Так, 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 так. Е, міне тұр, осыны таға салайық, пираттікін. Так, енді біз доска бөлімінде, доскадан енді көп та менде, бірақ көгі аз сияқты, көктері аз менде. Басқа цветтер көп, бірақ көктері аз да. Так, біз қазір осыны таға салайық. Так, эмоциядан, эмоция тиіспейміз енді. Так, оружие бөлімінде біз МК землянойдың орнына ана көк скинді тағамыз, ледяной синий. Так, АК-ға көк, АК көк тұр. Так, мынау көк. Мегалодонның орнына ана АК-ның, скардың, короче, акуланың несін тағамыз. Так, мынаны алып тастаймыз и ана көкті тағамыз да, акуланікін, либо ананы. Так, короче, оның орнына міне ана көк. Так, мынау көк. Менде оружие көк көп сияқты ғой. Мынау көк, мынаны алып тастаймыз. Так, мынаны да алып тастаймыз. Так, ой, қате кетіп қалып жатыр ғой менде. Так, алып тастайық и мынаның көгін тағамыз, ананың көк. И так, так, ястребке көгі бар шамалы. Мына сары скиннің осыны таға салайық, көгі нормально бар ғой. Так, енді мынау көк П 90, б П 90 деппін ғой, П М и, короче, қояйыншы. Так, енді бізде осы ближний бойларды дайындап алайық тез тез, короче. Так, енді инвентарь, оружие бәрін көк қылып алдық. Енді каткамызға көшеміз, короче. А, жоқ, питомец қалып кетті. Питомецтен пингвин таға саламыз. Ал енді біз каткамызға кеттік, короче. Ал енді біз каткамызға кіре сала сразу секіріп кеттік, короче, жерге. Ал енді түсіп алайық. Так, адам бар ма екен? Ема, қырғын түсіп жатыр ғой че то. Так, ема, біраз адам бар, бір бес алты адамдай бар. Оның жартысы фабрикаға кетіп бара жатыр явно. Айттым ғой, кетіп бара жатсың, қараңдаршы, жалмаң жалмаң етіп. Так, енді біз астыға түсеміз, короче, мына үйді лутать етіп алып, потом мына школаға барамыз, солай топ один аламыз, короче. Давай, давай, түсіп алайық енді. Мына үйдің крышасына түсіп алайын ба? Ой, крыша деппін ғой, терезесіне түсіп алайын, короче, балконына. Так, балконға түсіп алдық енді. О, аптека, аптеканы алайық рюкзакпен. Так, броник бар екен еще, ема, алып алдық. Так, енді астыға түсіп кетейік. Опа, астын тонап алайық енді. Так, монета, опа, монета. Так, 100 монета бар қоржынымызда, 100 монета бар, жігіттер. Так, енді бос отпай, бір бос отпай, тез тез лутать етіп алайық та, бәрін қырайық, короче. Ема, МП 5 көк скин, МП 5 көк скин, көк скин, ВСС көк скин бар. Ема, бүкіліне бар ғой. Так, жігіттер, көрдіңдер ма? Так, енді екінші этажды лутать етіп аламыз, потом үшінші этаж, короче, бүкілін қараймыз. Ана жақта адам жоқ па, қарап алайық. Так, енді, так, екі вектор, ема, екі вектор, АДС оружие жатыр ғой, жігіттер. Ема, ВСС, МП 5 бір бар менде. Енді упорда любой бар ғой, шашып тастаймын ғой. Так, енді біз секіріп кетейік. Опа, анда адам. Ема, басына жүрдім, қасып барады, оңбаған. Бері кел, бері кел, бері кел. Ей, мәссаған, сажен біреу, бір килл бар ғой уже қоржында, жігіттер, бір килл бар. Тез тез лутать етіп алайық. Луты да жоқ шығар енді, түстік қой қасқа. Лутбоксым зор екен, е, басқа басқа. Ема, юмпи. Так, тоқта, ВСС алып алсам МП 5-тің орнына, как, күте тұршы, тоқта, алып алайық. Так, алып алайық. Сонымен упорда любойын алып тастаймын юмпимен. Так, енді біз тез тез лутать етіп алайық. Мына жақта түк жоқ қой. Ема, анау уже тонап үлгерген ғой, оңбаған қақпас. Бұл аптека, М 40 алмай ақ қояйыншы, қазір урон жай алады бұл бәле по любому. Так, рюкзак, рюкзак бар бізде по любому. Так, енді біз кеттік клок тауэрге қарай барайық та, короче, бәрін шашайық қой, короче. Ема, немене бәле қойып алған. Так, барайық. Так, ана адам бар ма? Ема, сен Атыс болған ғой мынау. Түспей жатып немен бөле атысып отыр бүкілі. А, тоқтай тұр, менде атысып алған екен ғой, айтпақшы, жігіттер, кешіріп қойыңдар енді. Так, енді мына бірінші этажды қарайық. Оппана, ема. Так, енді қарайық ары бері. Адам көп сияқты че то клубта ше. Менің бір жерім сезіп тұр че то. Так, енді көзім сезіп тұрған сияқты ма? В общем, опа, адам, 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 адам. Зажимать етіп тастай салайықшы. Оттяжка, ема, оттяжка ұшпайды. Зажим сила, зажим сила, жігіттер. АДС-ның дәстүрін қолданып жүріңдер, если че. Так, енді барайық та, тез тез лутать етіп алайық. Ема, лута жіптер бар екен ғой. Так, алып алайық, автомат патрон алып алайық. И дальнобойға не бар? Ештеңе жоқ екен, короче, бәрібір кеттік. Так, енді мында не бар? Е, мына лутты қарайық. Так, мында не бар екен? Ема, бұл жақта да СКС қой. Қойға не керегі бар? Стена ловитель деген маған керегі жоқ, лақтырып тастаймын. Так, кеттік ал. Так, астын қарайық. Ана жақта ремонтовый набор жатыр. Так, ештеңе жоқ, короче. Так, ештеңе жоқ. Рюкзакты аша беремін, менде әдет уже, жігіттер, кешіріп қойыңдар. М14, тоқта, М14 алып алдық. Қазір чип аламыз да, чиппен 13 бәрін қырық, бәрін қан ішетін боламыз, жігіттер. 40-50-ден алады бұл қасқа. Так, тез тез лутать етіп, тез тез не істейік? Короче, опа, чип алдым. Так, екіге көтеріп алайық. И не бар? А, противогаз алып алайық, айтпақшы. Так, кеттік ал енді. Так, түсе берейік былай қарай. Так, барайық. Адам жоқ па екен? Мына жақпен түсіп кете салайыншы. Айтпақшы, адам көп сияқты че то ол жақта. Ема, екінші уровень броня жатыр. Ема, жігіттер, қарайық, қарайық. Ема, чип үшке көтеріп алған ғой, короче, үшке көтеріп алғансың ғой, короче. Любой бар ғой, любой домой, любой домой ғой, короче, жігіттер. Еба, потолок болайын деп тұр ғой мына катка деген. Страшно, потолок болайын деп тұр ғой деген. Рюкзакта не бар өзі? Тастайды, ештеңе жоқ. А, жоқ, патрон, иә. Босатып алайық рюкзак шамалы. О, монета. Так, 400 монета бар қоржында. Так, енді біз кеттік ана жаққа, короче. Тез тез зонаға кіріп алайық дұрыстап, потом бәрін қыра береміз. Ема, хп ішпейтін болыпты. Баяғыда хп ішіп қоятын еді ғой, 20 хпдай ішетін еді ғой мына жерден секірсең. Ішпейтін болып қалыпты. Не бәле, екінші уровень броникпен қоса бар менде. Так, кеттік ана жаққа, короче, төбеге шығып алайық та, и потом алуппен ұшайық, короче. Ема. Так, кеттік ал. Опа, ана сары ящик ашылған ба? Сары ящикті ашып алу керек еді қазір. Рюкзакты алып алайық та, сары ящикті ашу керек, короче. Сары ящикқа кеттік. О, противогаз, противогаз алайық. И сары ящикқа кеттік, жігіттер. Сары ящик, сары ящик, бері бері. Алайық. Опа, супер аптека екеуі жатыр, жігіттер. Алып алайық. Опа, мынаны ашамыз. Ей, 300, ема, 300 монетаны құртып қойдым ғой. Бекер ашып жібердім ба 300 монетаға? Кетті ау байғұс. Кейін жүгірейік ал, кеттік ал, зонаға кіріп алайық. Зонаға кеттік ал. Шап, жануар. Қол жетпес биікте көркем, сен мені жанартаудай өртедің, ауаның құрғатып бар оттегін. Осындай кереметтей өлеңмен, короче, басып жетіп алдық 40-ға дейін. Ал енді мынаны құлатып тастайық. Ема, сразу добивать етейік та. Ана несі, горизалина бар, короче, алып алу керек. Қазір бір құлатса, сразу өзімді өзім көтеріп алатын. Так, тез тез лутать етіп алайық. Ема, стенка болып қояйықшы құрсын басымыз. Ема, мына жақта атып отыр қасқа, өліп қалмайық. Өзіміздің зорға бір шансымыз ғана қалды. Так, аптека жеп алайық. Мына қасқа стенка сындырып өліп бара жатыр ғой. Гранатамыз бәрін құртай қалды. Давай, кетті ал, домой, братишка. Мә саған гранаталар. Стенка ұстап алайық та, тез тез бронигімізді жөндеп алайық. Ал енді не істейміз? Так, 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 стенка қойып, тез тез до конца лутать етіп алайық енді. Так, не бар, не бар? Е, дрон бар екен, айтпақшы, дрон жіберейін да, ананы не істеп тұрғанын көріп алайыншы, қай жерде тұрғанын. Так, енді қай жерде тұр екен ана қасқа? Ештеңе, ана жоқ сияқты че то. Ұшып кете салайыншы, қасқа болмай кетті ғой анау. Ұшайық, анау атып тастамасын, тезірек ұшып кетейік. Мынау жай ұшады мынау. Басып отырмын, басып отырмын, ұшпайды ғой қасқа. Келе жатқан жоқ па мынау? Қарап, қарап қояйық та, артымыздан басымызға қадап жіберіп, тағы бәле болмасын. Қарайық, қарайық, ешкім жоқ деген. Қаша берсек болатын шығар енді. Қарап, қарап қашайық. Сонда да сақтансаң сақтайды дейтін сөз бар еді ғой, короче. Сақтанып қашу керек любой жерде, жігіттер. Так, енді біз қарайық, адам жоқ па? Адам жоқ екен. Так, тез тез барайық. Не бар мына жақта? О, грибок, грибок жеп алайық, қазір керек болады. Так, грибок жеп алайық, сосын қаштық, короче. Так, ема, дуло екі ма, үш па? Менде дұрыс көре алмай жатырмын че то. Так, ені граникті алу керек екен негізі, граникті алып алу керек. Так, алып алсақ. Так, қазір керек болады просто мында неді. Ема, аптека алайық и краникті алайық. Так, кеттік. Ал енді біз адам іздейік. Мына тасып тастайық. Пингвин де тумай кетті ғой, құрсын. Қашан туады енді ол? Ема, давай, қолыма бер. Бір, екі, үш. Уаш, екі дегенде туып қойды ғой мынау. Давай, ал, кеттік. Ал, так, енді біз астыға қарайық. Астыда адам жоқ па? Опа, смело кете берейік, короче. Емана, достар, не деген катка мынау? Че-то катка қызық болып жатыр бүгін. Ема, адам! Басына 75. Немене, бәле, көрінбей қала береді мынау. Гаренаның багтары да мынадай болды ғой уже. Тастың артына барып тихаря тұрып аламын да, атсам болады. Анау емделмей ма? Жынды екен ғой тағы. Атып тұрған несі, емделмей басына қадап тастайтын жерім еді. Мә, жүгірмей ақ. Немене, бәле, прицелым не болып кеткен? Так, дәлдейік. Давай, давай, шық, шық, шық. Мә саған! Ема, өлтіреді қасық анау. Емделіп алайық. Мә саған, ең жетпеген мынау еді енді. Тұрғызып отыр. Ой, қасық.